Климаттың өзгеру зиянкестердің өрісін кеңейтті. Жәндіктер оңтүстіктен басқа аймақтарға көше бастаған. Шығыс Африкадағы климатқа болжам жасау орталығының мамандары осындай қорытындыға келді. Енді бұл мәселемен әлем елдері қалай күресіп жатыр? Жауабын әріптесіміз Ернат Мелісұлынан білсек. Қайырлы таң, Ернат. Қайырлы таң, әріптестер. Ұлыбританияда бір топ ғалым орнатылған нейро жүйесі бар шағын станция құрды. Бұл құрылғы негізі азиялық қауіпті бүгелектерді ұстауға көмектеседі. Ал Танзанияда ыстық салдарынан кофе ағаштарына ылғалы жетіспей өсімдікті паразиттер жей бастады. Шартарапты айтамын. Қауіпті бүгелектердің мекенде ортасы кеңейіп жатыр. Британиялық ғалымдар бұған климат өзгерісі себеп дейді. Негізі бүгелектердің отаны оңтүстік және оңтүстік шығыс Азия. Бірақ кейінгі жылдары олар ақш пен Еуропаға белсенді түрде ауа бастаған. Экологтар мен шаруалар бұған қатты алаңдаулы. Азиялық бүгелектер ара өсірушілерге үлкен қиындыға келіп отыр. Бұл жыртқыш жәндіктер бір мезетте бірнеше омартаға шабуыл жасауда. Қауіпті үдеріс кейінгі кездері әдетке айналып барады. Британиялық ғалымдар бүгелектерді ұстау үшін жасанды интеллектінің көмегіне жүгінген. Бұл үшін арнайы алгоритм жасалды. Бүгелектерді станцияға қарай тарту үшін ұзақ ретінде жемістер қолданылады. Назарға бүгелек іліккен бетте жасанды интеллект алгоритмі іске қосылады. Нейро жүйе бүгелекті айнытпай танып, ескерту жібереді. Апта ыстық Танзаниядағы кофе өнімділігіне кесірін тигізіп жатыр. Мамандар келеңсіздікке қарсы амал қарастырып әлек. Шаруалар әр өсімдікке арнайы электродтар бекітіп, өсімдіктегі ылғалдың мөлшері және паразиттердің бар жоқтығы туралы мәлімет алуға қол жеткізді. Құрылғылар күн энергиясымен жұмыс істейді. Бұл құрылғыларды плантацияда алғаш рет қолдануға кірістік. Біз негізі жүзім мен зәйтін өсіруге маманданған едік. Бұл кофе шаруашылығындағы алғашқы тәжірибеміз. Қолайлы жағдайда кофе дақылының пісуіне 8 ай керек. Бірақ қыстыққа байланысты бұл мерзім қысқарып, жеткіліксіз болып қалып жатыр. Кофе фермаларына бекітілген құрылғылар өсімдікпен қоршаған ортаның ахуалын бақылайды. Бұл жасанды интеллектіге негізделген жүйе. Ол өсімдіктегі ылғал деңгейін есептеп отырады. Осыған қарап суару керектігін анықтауға болады. Австралияда теңіз маржандары түсін жоғалтып, жаппай жойылып жатыр. Бұған судың жылынуы себеп. Мамандар маржандардың жағдайын зерттеп білу үшін арнайы дрон жасады. Ол теңіз табанындағы маржандарды суретке түсіріп, мәлімет өңдеу базасына жібереді. Біз Австралия суларындағы экожүйенің жағдайын білу үшін үнемі зерттеулер жүргізіп келеміз. Әдетте бұл іске дайверлер тартылатын, бірақ тым тереңге дейін бара алмайды. Сондықтан озық технологияны пайдалануды үйрендік. Осылайша қажетті ақпаратты жинап, кәдемізге жаратып жатырмыз. Кейінгі 10 жылда теңіз маржандарының тіршілік ету аумағы 12 мың шаршы метрге қысқарған. Ғалымдар 2050 жылға қарай теңіз маржандарының 90% құруы мүмкін дейді. Сондықтан қазір жаңаша жұмыс істейтін әдіс тәсілдер ауадай қажет. Мендегі ақпарат осымен тәмам. Сөз сіздерде, әріптестер. Келсем, қазіргі заман талабына сай, жаһандық жылынумен күресте жаңа технологиялар керек ақ. Ақпаратыңызға рахмет, хабарымызды жалғастырамыз.